Ассалаумағалейкум қазақ елі. Бүгінгі біздің қозғайтын тақырыбымыз Ишкерия. Шешенстан басшысы Джохар Дудаев жайлы болмақ. Джохар Дудаев 1944 жылы 15 ақпанда дүниеге келген. 1996 жылы 21 сәуір күні 52 жасында дүниеден өткен. Әйелі Алла Дудаева және 3 балалары бар. Әскери қызметі әскери авиатор, генерал-майор. Ол мал дәрігері Мұса мен Рабиат Дудаевтардың 13-ші кенже баласы болатын. Ол Шешенстаннан Қазақстанға 13 жыл жер аударылып, айдауда болған. Дудаев мектеп қабырғасын біздің Қазақстанда оқыған. Ол 6 жасында әкесінен айырылып, шешесіне көмектесіп өткен. Бірақ Дудаев өте білімді, алғыр жігіт болған. 1991 жылғы қазандағы даулы референдумнан кейін Дудаев Ишкерияға өзін президент ретінде бекітіп, КСРО одағы жылдан тарқап жатқан уақытта Ишкерия өзінің тәуелсіздігін жариялады. Араға бір ай салып, Ресей президенті Борис Ельцин Грознийға әскер жіберді. Бірақ Дудаевтың әскерлері әуежайдан шығуға кедергі болды. Ишкерия 1993 жылы толық тәуелсіздігін жариялады. Мемлекет сонымен бірге өз ақшалары мен маркаларын шығара бастады. Бұл қадамы Шешенстан экономикасын бұза бастады. Және орыс бақылаушылары бұл аймақта қылмысты тозаққа айналдырды. 1993 жылы Шешен парламенті Дудаевқа Шешенстанның тәуелсіздігін нығайтпады деген сылтаумен халықтың сенімі туралы референдум ұйымдастыруға тырысты. Ол парламент пен басқа билік органдарын тарату арқылы кек алды. 1994 жылы 1 желтоқсанда орыстар Грознийді бомбалауды бастады. Көп ұзамай сол жылы 11 желтоқсанда Павел Гарчев Дудаевпен келісім шарт жасасып, одан әрі Шешенстанға күш қолданбауға келісті. Бірақ орыстардың келісім шарты көпке созылмай, Шешенстанға басып кірді. Бірақ соған қарамастан Дудаев әскерлері орыс әскеріне тойтарыс берді. Сол сәтте Ельцин Дудаевтың өзін өлтіруге бел буды. Бірақ Россияның ФСБ-сінің күші жетпейтінін білген Ельцин ГРУ-ға бұйрық берді. ГРУ Дудаевтың ортасындағы жақын достарымен арасынан адам тауып, ол адаммен $2 миллион келісім шарт жасады. Джохар Дудаевтың қайда және кіммен сөйлесіп жүргенін айтып отыруға келісімін берді. Ол адам Дудаевтың Гехичу деген ауылында 3 рет болғаны жайлы ақпарат берген. Оны естіген ГРУ 4-ші рет Гехичуға келеді деп өлтіруге дайындалған. Бірақ Дудаев ол жерге келмей ГРУ-ды сан соқтырып кеткен. ГРУ сол сәтте бірінші жоспары іске аспағаннан кейін екінші жоспарына көшті. Ол жоспарда Дудаевтың спутник телефоны арқылы аңдуды бастайды. Дудаевтың жиі сөйлесіп тұратын Госдумда Константин Бараев деген депутат досы болған. Сол телефон қоңырау арқылы Дудаевтың ізіне түскен. ГРУ А-50 ұшағымен Шешенстан аумағында Дудаевты жиі аңдумен болған. Дудаевтың алғырлығы соншалық қоңырау шалу мекендерін ауыстырып отырғандықтан соңына түсу қиын болған. Сондықтан ГРУ оған Х-27ПС ракетасын ұшыруға бел буды. Х-27ПС ракетасы спутник сигналы арқылы көздеген жерге дәлме-дәл түсетін мықты қару болған. 1996 жылы 25 сәуір күні өзінің автокөлігіне отырып, жазық далаға барып, телефонын қосып, Госдумдағы Боровойға қоңырау шалған. Сәтте А-50 ұшағы аңдып жүргеніне сигнал келіп, Дудаевтың тұрған жеріне 30 км жерден Х-27 ракетасын тастаған. Дудаев ракетаны көріп үлгермеген. Ракета Дудаевтың Нива маркалы машинасына дәл түсіп жарып жіберген. 1000 жылда бір келетін арланның өмірі осымен осылай аяқталған. Алла бәрімізді шапағатына алсын.